қалаған дарын сөз болса мен жырлауға құмармын шұбалаң құйрық шұбармын шапқан аттай саулаймын жанған оттай қаулаймын не неғылған мен дер күнім таудаймын екі атысқан жау болса арасында панамын мен ақбауыр кер жорға әдемі басқан аяғын қарасаң көзің жеткісіз жылмиып жатқан даламын жортар атқа жеткісіз ұзын бауыр саламын жоғарыдан аққан жайықпын теңізге құйған аяғын күн шығыстың күшті желмен ылайлатып ағамын сөйлемеймін мен неге қашаннан да мен өзім заржақ туған баламын сөйлесем сөзді табамын сөйлей сөйлей аламын көпшілік сөйле дегенде кідірмеймін жел сөзге дегі білгенді алдыңа төгіп саламын сөйлей сөйлей берейін сөз жүйесі көрейін әрі бері сөйлесем бұ өзімнің мерейім сөз дегенің бұйым сөйлегенім қиын ба талай талай сөйледім сатырлаған жиында айт десеңіз жарандар азырақ жауап бастайын айт дегенде іркіліп бойымды балап тарт Байын, пара парасатсыз жамандай жүрек сініп саспайын алысқа шапқан жүйрікке аяқты жайлап тастайын қалағаның біз болсақ сұрағаның сөз болса қатты жауған жаңбырдай алдарыңда қаптайын мәжіліске келген соң тәңірім жел сөз берген соң атасы арзан деген мен сіздерге бұлдап сатпайын атасы арзан деген мен өздеріңдей жақсы болмаса бостан босқа айғайлап құр далаға шашпайын айт деп бізге үлкендер қаумалап қызық құралдай іркілейін несіне болған соң басым базардай мәжіліс құрған алғаны жүрмесемде таба алмай осы тұрған әлеумет басымды салды базарғай. ай айт дегенде бұлдансам болам ба бұдан ажарлай жан барында жайнайын тіл барында сайрайын әзірейіл құрық салған күн қаумалаған ағайын қаларсың біргін күн таба алмай мамығын төгіп қазбен қу көлге мекен ет алмас ақ сұңқар құстың зарпынан азамат ердің баласы пәмді басын ет алмас шетке кетсе халқынан ер жігіт шауып шеп бұзбас айғайлап ұран шаппаса аламаны шулап артынан шешендер сөйлеп топ жарып сары бір қолдың самсынан жақсылық алар әркімдер жауаптың келген парқынан келтірер ұят бетіне сөйлеген күмән балшыдан адал жүріп шын сөйле асығың түсер алшыдан мақтанғаннан аса алмас кем болар қатар шырғынан. Сұраған мен алмассың көп қазған мен қанбассың қайырсыз сараң таңқыдан мәжіліске келген соң тәңірім жел сөз берген соң тартпаймын басым шаршыдан бұл мәжіліс белгісі жиналып басын құралмақ батырлықтың белгісі жауға шапқан ұрандап палуандықтың белгісі алқаға түсіп сыбанбақ шешендіктің белгісі халық жиналған алқада дұрыстап жауап шығармақ тіктің белгісі бәйгеге қосқан тұмарлап жігіттіктің белгісі бедеу мініп астына жиынға түскен бұлаңдап сұлулықтың белгісі жұрт жиналған алқада көрініске шыққан қылаңдап кәріліктің белгісі көңілдің хошы келмеген жарлылықтың белгісі жанын қинап өлмеген жалғыздықтың белгісі өзіне өзі сенбеген палуандықтың белгісі өнермен өрге өрлеген қилықтың белгісі халықтың қамын көздеген әкімдіктің белгісі тенсекті жиып жөндеген қат белгісі халықтың көңілін көрмеген жамандықтың белгісі қаумаға басы енбеген төреліктің белгісі аяғын басып жүрмеген сұлулықтың белгісі көргендер аңсап шөлдеген жігіттіктің белгісі мезгілсіз жүрген көлденең екі талай болғанда айқын жүйрік терлеген кейбір жаман жыршылар әншейінде ақтарып сатып жүр жырын теңгеден менің сөзім аяусыз аға менен жеңгеден құлақ қойып тыңдасаң зейін қойып тынбасаң менің сөзім қошемет көңіліңді делбеген билік пенен жыр басқа өнердің түрі әр басқа ортаға сөзді салайын сағыңыз бізден сын басқа жігіттің қайтар базары өнерін білген молданып шығарып тұрса қымбатқа арзан сөзден ала бер дүние шіркін жолдаспа мысал етіп толғайын жаманға айтсаң бір сөзді келмейді сөзің татымға жақсылығың жамандық үлкейіп шығат басымға жақсы сөзбен жай айтып мейманды үйден қашырма сөйлес десе қонағың үйді отырып айғайлап не сұрайсың ба? барым деп берсең ол қонақ риза болады шай суға түсінгенге сөздерім құлағыңа хат болар түсінбейтін жаманға мал қимайтын айтқаның мен айтпаған бәрі бірдей сап болар кейбір кейбір жамандар мал қимайтын сараңдар менен қас болар зәресі шығып жыршыдан үндеместен тас болар ақ қараны айырған қағазға жазған хат болар шешендерді сынаған дізелескен дау болар ер жігітті сынаған қарсы шапқан жау болар кейбір кейбір жамандар тақылдатар таңдайын қыламын деп мал жайын қайдан білсін ол қонақ ол кісінің қандайын ер жігітті білгесін көп дәметер сауыр деп қонағыз деп, қонады аты шыққан ауыл деп көп аралап жүргесін сол мінезді білгесін сүйкенбейтін әркімге қарап жүрген тәуір деп біріншіден не жаман білімсіз болған ол жаман екіншіден не жаман ананың тілін алмаған қасарысқан қыз жаман үшіншіден не жаман үш жерінен бұғызып көрге салған сол жаман төртіншіден не жаман төресін әділ бермеген парахар болған бей жаман алтыншыда не жаман алғашқы алған әйелін көп ішінде деп тіл алмаған сол жаман жетіншіде не жаман жеткіншектеп оқ тиіп жетпей қалсаң сол жаман сегізіншіде не жаман серке санды ат мініп сергелден болған жол жаман тоғызыншыда не жаман торғайдай болған бір басын топқа түскен сол жаман оныншыда не жаман оймақ ауыз қиғаш қас бір перзент жоғынан мұңлық болған сол жаман жайық деген жанды су көзі қара қанды су біздің жүрген жеріміз күнде базар күнде ду мен сүргіннің сойымын арқалы жерде шапқандай ойпан, жерде сор таң бар жабыдан туған қорқақ бар сөйле деген жыршыңыз алдарыңда жортақтар туған айға ат берген ақ қағазға хат берген екі ерін тіл таңдай сөйлесін деп жақ берген шықпай отыр домбырам сырылдап мұның қақпағы айтқан сөзге түсінбес адамның мисыз ақмағы. домбырам отыр қағылып он екі перне екі шек бауырына тағылып қоянға қосқан тазыдай бүктетіліп жазылып тыңдасаңыз сөзімді осараға келгенің әдептен құр қалмассың үлкенге сәлем бергенің түрлі түрлі өлең бар айта берсек өнер бар түсінетін адамға ретін айттым терменің ұядағы балапан ұшатын күні болғанда қанаты әбден толғанда істейді ол да көргенін жолдас болсаң жақсы мен дұшпаныңды жеңгенің адалдықтың белгісі біріңе бірің сенгенің құлағыңды сал жігіттер жарлымын деп мұңайма жеті мүшең сау болса құдайдың солда берілгені. бергені аққулар көркем көрінер айдын шалқар көлдегі Құрал айдың баласы бұл да көркем көрінер орғып қашқан шөлдегі қатарланған қалың көш бұл да көркем көрінер сағым шалған белдегі қыз жігіт көркем көрінер қалың дара елдегі Аруанадан туған кез өркеш бұл да көркем көрінер айт айт деген жердегі қыз бала көркем көрінер беттегі нұрлы қанменен еділ көркем көрінер жағалай біткен талменен арғымақ көркем көрінер өкпе бауыр жалменен жиналып келген көпшілік аз айтты деп сөкпеңдер еркінше даусым шықпады осылай айттым жайменен